Қазіргі таңда көптеген жұлдыздар өнер жолында жүріп, жеке өміріне көңіл бөлуге уақыт таппай жатады. Сондықтан болар, көпшілігі 30-ға таяған жасында отбасын құрып, балалы болып жатса, енді біреулер әлі күнге дейін сәттілік сағатын күтуде. Қазақ эстрадасындағы кәрі қыздар тізімін ұсынсақ. Қазіргі таңда көптеген жұлдыздар өнер жолында жүріп, жеке өмірінен көңіл бөлуге уақыт таппай жатады. Сондықтан болар, көпшілігі 30-ға таяған жасында отбасын құрып, балалы болып жатса, енді біреулер әлі күнге дейін сәттілік сағатын күтуде. Қазақ эстрадасындағы кәрі қыздар тізімін ұсынар болсақ. Арманыңа асығасың. 5-ші орында Жанет Джуринская жайғасты. Актриса 2 айдан кейін 29 жасқа толғанын атап өтеді. Ең алғаш Чайын атты Мақсат қызы құрған топтың әншісі болған, соңғы жылдары бизнесте де өнерде де белсенділік танытып жүрген Жанет жақын арада тұрмыс құруда ойламайтын секілді. Бірақ 5-6 ай бұрын аяғы ауыр деген өсек желіде демде тарады. Алайда актриса жайындағы әңгіме өсектен құрылған өтірік болып шықты. Төртінші орынға көпшілікке жиі жақпайтын Кәмшат Жолдыбаева жайғасты. Әнші әрі актриса 30-дың бел ортасында. Спортты жанына серік еткен Кәмшаттың дене бітімі сырт келбеті әншінің 30-дан асқанын байқатпайды. Бірақ уақыттың зымырап, қарттықтың кеш болса да тез келетінін ұмытпаса болғаны. Үшінші орында жалынды, дарынды әнші Жанар Тұғалова. Айрықша даусымен талайды таң қалдырған ару 1987 жылы қаңтарда туған. Әншінің талай пікірталас тудырған соңғы бейнебаяны Жанарды тыңдармандарына жаңа қырынан танытқан болатын. Дегенмен оған үйленуге ұсыныс жасағандардың арасында әзірше өз теңін таппай жатқан секілді. 60-тың жартысынан асқан ару ардақты ана тануға әбден лайықты. Сағындым сені. Жүрегім жалғыз қалғанда. Екінші орында әп әдемі актриса Әсел Садвақасова еленді. 1985 жылы дүниеге келген, соңғы жылдар актрисаның өмірі мен шығармашылығы ұқсас болып бара жатқандай. Әсел басты рөлдерді сомдаған фильмдері соған дәлел. Горит глаза, как восточные звезды, на них смотреть, поверь мне, непросто. Бірінші орында Мақпал Исабекова. Әнші 1984 жылы дүние есігін ашқан, өнер жолында аса танымалдылыққа ие әншінің жеке өмірінде жолы болмай жүрген сияқты. Мақпалдың тыңдармандары тойдың ауылы алыс дейді. Айдос Тұрған, Headliner.